Қарағанды облысының Ақтоғай ауданына қарасты Сартерек ауылының кәсіпкерлері мемлекеттік бағдарламалардың аясында шағын кәсіпкерлікті дамытып жатыр. Жақында елді мекенде жас кәсіпкер жыл бойы өнім беретін алғашқы жылжай ашты. Ал жергілікті фермер 40-қа жуық ірі қара малды бордақлап, көршілес аудандарды ет өнімдерімен қамтамасыз етуде. Аймақтағы тілшіміз Айнұр Әбдиева әңгімелейді. Азамат Оралтайұлы мына шағын қысқы жылыжайды аудан әкімінің грантын ұтып алған қаражатқа салды. Биыл алғашқы өнімде шығып үлгерді. Көкөністі әзірге ауыл тұрғындар сатып алып жатыр. Жас кәсіпкер таяуда жазғы жылыжай салып, өнімнің санын арттырып, аудан нарығына шығармақ. Қазір жылыжайдың көлемін ұлғайту жұмысына кірісті. Агро университетінің ғалымдары кеткен. Ол кісілер біздің білмеген нәрселерімізді көрсетіп, үйретіп, бізге тәжірибелерімен алмасып, бізге яғни оқу курстарына шақырып жатыр. Біз яғни олар кісілермен бірге жұмыс жасасақ па деген негіздеміз, ойдамыз. Құрмет Егінбаев жұмыспен қамту 2020 мемлекеттік бағдарламасымен мал бордақылауға 2 миллион теңгеден астам қаражат алған. Қазір 40-қа жуық ақбасты мал байлап отыр. Асыл тұқымды ірі қара малды облыс аудандарынан сатып алып, бордақылап, етті Балқаш қаласына тапсырады. Бірер жылда мал басын 100-ге жеткізуді жоспарлап отыр. 20-да 20 бағдарламасы арқасында өстіп, неге қолжетімді кредит қой бұл. Соның арқасында өстіп дамып отырмыз енді. 2020 жылы бітеді кредитім. Я содан кейін жағы 5 миллион береді бізге. Тағы да бұның жауап тастағаннан кейін. Алдағы уақытта сол сонымен дамыта береміз. Жалпы Сартерек елді мекенінде 65-ке жуық ауыл шаруашылық қожалығы бар. Былтыр жергілікті фермерлер жұмыспен қамту бағдарламасы аясында мал шаруашылығын дамытуға 50 миллион теңгеден астам қаражат алған. Айнұр Абдиева, Сайлау Иліков, Әсет Асайынов, Қарағанды облысы, Хабар 24.